Қашаңызға сәлем. Бүгін сіздерге менің ресепім бойынша винегрет салатын жасайтын боламыз. Егер де менің рецептерім ұнаватса, каналыма тіркеліп, қоңырау шалып басуды ұмытпаңыздар. Пияз бен капустамызды турап аламыз. Сөйтіп оны азғана майға пиязды бірінші қуырып. Шамалы тұз салып, сосын капустаны салып, шамалы қуырып аламыз. Salça sausunun pişken 3 kartopumuzu tura alalımız. Sosun da salam kop. Pişken etimizi tura alalımız. Bir pişken ülken kızılçamızı tura alalımız. Salam kop onda. Piyaz ben kapustanın altına kurup boyuğum. Zinşkilep. Sonu uzatma alalımız. Консервіне жүгерімен қарақты қосамыз. Консервінің суын төгіп аламыз. Өзін қосамыз сөйтіп. Атысқа енді туралған картобымызды, етімізді қызылшамыз саламыз. Майға қорып қалған пиязымыз бен капустамызды саламыз. Мен салатқа май қоспаймын, өйткені осы майға қорылмаған пияз бен капустаның майы жетеді. И консервімізді қосамыз. Бәрін араластырамыз. Дәміне қарай тұз бұрыш қосам. Жақсылап араластырамыз. Достар, бүгін осындай салат жасадық. Егер ұнап жатса, коммент жазып, қоңырау шалып басуды ұмытпаңыздар.